without you. Атым Мұхтар, фамилиям Қожа. Қазақ-Түрік университеті, сол жерде тарих ғылым докторымын, профессормын. Мен Сарайшықта бұрын 2006-7 жылдары қазбаға келгенмін. Мынау Атырау қаласы көп өзгеріп кетіпті. Мына бір керемет үлкен жан-жақты ғалымдар жиналды. Пікір алыстық, сол жаңа зерттеулер осы жерде айтылды. Бәрі жақсы енді, осындай конференциялар болып тұрған тарихымызды тануға бір үлкен бір тепкішек белес десе болады. Сарайшық қаласында да жаңадан қазбалар жүріп жатыр екен. Қазба орындарын көрдік, қызықты өте жаңағы. Мына көрхананың орны жаңадан неғылған, қаланың өзінің орнында. Жақсы зерттеулер көп, жаңа табылымдар табылып жатыр, ғылымға, ғылыми мәселелерді шешуге қажетті жаңа артефактілер жиналып жатыр екен. Тілектеспін мен осы қорық музейінің қызметкерлеріне. Өз бұрыннан біраз танимын, қазба кезінде сол кезде кездескенбіз. Сол табыс тілеймін, жаңа шығармашылық табыс, жаңа сондай Сарайшықтың тарихын танытатын жаңа дүниелер табыла берсін. Сирек өз келбетін Сарайшықтың ерекше бір танытатын, көрсететін бағыттағы жұмыстарыңыз табысты болсын.